Сәлем! Күнтізбеде 25-ші наурыз. Бұл күннің халқымыз үшін маңызын айтып берейін. Қазғырттың қасиеті мен киесін көпшілік айтып жүр ғой. Ол ауданның перзенттері арасынан 2 министр, 5 академик, 50-ден астам ғылым докторы мен 200-ге жуық ғылым кандидаты шыққаны соның дәлелі ме дерсіз? Ол жарайды, Қазғырттан шығып Якутия республикасының еңбек сіңірген қайраткері атанған адамды білесіз бе? Ол танымал жазушы. Қазақстан жазушылар одағының хатшысы болып жүріп, біраз қаламгерге демеу болған Қалаубек Тұрсынқұлов. Елге қызмет етіп жүріп, саха халқының да тіршілігі мен тарихы жайлы бірнеше кітап жазған ғой. Ондаған прозалық шығарманың бірнеше пьесаның авторы. Ленин ауданының Қазығұрт деп аталуына бастамашы болғанда өзі. Алматыдағы қазақ, өзбек, қырғыз, түркмен, тәжік қаламгерлеріне ортақ мемлекетаралық басылымға өз қалтасынан қаражат бөлгеннің өзі Тұрсынқұловтың санасында ешқандай шегара болмағанын, тұтас түркі жұртының баласы екенін дәлелдей түседі. Қаламгердің биыл және дәл бүгін 90 жылдығына атап өтуіміз керек. Қазығұрттықтарға деген құрметпен мен Назерке Бұрхан эфирде жүздескенше.